Раз. Ассалаумалейкум достар. Бүгін 12 қыркүйек өзімен күрес жобасы аясында кеше нарықтық экономиканың артықшылықтары мен кемшіліктері туралы Мақсат мырза бізге сабақ берген болатын. Бүгін кезекті сабағымызды осында жылы жерде жалғастырсақ деп отырмыз. Ал Мақсат мырза, ассалаумалейкум. Кезекті сабақ өзіңізде. Қай жерге қойып қоямыз? Кішкене статус бір Ал бастайық. 1-2 естіліп тұрса. Біз жалпы экономика курстарында бүгінге дейін уақытта қарасақ, негізінен біз микроэкономика деген бөлігі бар, экономиканың. Сол бөлігін өтіп жатырмыз. Микроэкономика деген, өткенде айттық, экономика екі бөліктен тұрады, микроэкономика және макроэкономика. Микроэкономика ол отбасы экономикасы және фирмалар. Яғни жеке компаниялардың экономикасы. Оған не кіреді? Ол, яғни кез келген шаруашылық жүргізуші субъекті өзі кірістері бар, шығындары бар, соны реттейді. Сосын нарықта қандай сұраныс болып жатыр, соны зерттейді. Сол сұранысқа сәйкес ұсыныс беруге тырысады. Сол арқылы өзінің клиентін табуға тырысады нарықтағы. Сосын кейін нарықтағы орнын да бекітуге тырысады. Өткен жолда біз айтқанбыз, нарықта бірнеше бәсеке сипатына байланысты орындар бар. Ол монополиялық нарық болады, олигополиялық нарық болады. Кімнің есінде? Монополия дегеніміз жалғыз сатушы. Олигополия дегеніміз бірнеше деп аударылады. Яғни екшеу ойыншы болса нарықта, демек ол олигополиялық нарық деген сөз. Олар бірігіп алады да бағалық келісім жасап, нарықты өздері реттей береді. Және сондай нарықтың өзінің түрлері бар. Сонда біз айтқанбыз жаңағы монополиялық бәсекелестік нарық деген. Ол әрі монополия, әлі бәсекелестік. Ол қалай болуы мүмкін дегенде, ол жаңағы көк мұхит стратегиясын ұстап нарықта көш бастап шыққан, ерекше ұсыныс жасай алған, ерекше тауар жасай алған компания, солар былай айтқан кезде бәрін алдына шығады, көк мұхитқа шығады. Тиісінше монополиялық бәсекелестік жағдайында уақытша болады. Өйткені бәсекелестері тура сол дүниені қайталаған кезде, ол жаңа монополиялық бәсеке жағдайынан қайтадан бәсекелестік жағдайға өтеді. Өйткені олармен де жарысу керек та. Яғни тағы да жаңа бір дүние ойлап таппаса, жаңа бір деңгейге өтпесе, онда ол өзінің нарықтағы позициясына орын беруі мүмкін. Қызық болғанда не бар? Кино бар, BlackBerry туралы көрген болсаңыздар. Жаңағы сол жерде көрсетеді, ұялы телефон BlackBerry қалай шықты, ең алғашында бәрі сұранысқа ие болып, керемет болды деп сұрап сөйтеді. Бірақ iPhone шыққан кезде iPhone-ды көрсетеді, жаңағы смартфонның ешқандай нүктесі жоқ, сондай дисплей бәрін көрсеткен кезде, сол BlackBerry-дің басшысы айтады, ештеңе емес, жаңағы біз бәрі өзіміздің жаңағы немізді қалдырмаймыз, бәрі кнопканы бәрі талап етеді дегендей. Бірақ нарықтың заманның жаңағы ерекшелігіне сәйкес үйренбей қалғаннан кейін, ол сол көк мұхит дәрежесіне өзі кетіп қалады да, байқамай. Сосын смартфондар алдыға шығып кетті дегендей. Nokia-да сөйтіп қалды, егер естеріңізде болса. Сондықтан да сол BlackBerry бір қарап көрсеңіздер болады, ол бір нақты көрініс, бір компанияның өмірлік циклының бір көрінісі. Жоқ, кәдімгідей кино, өте қызықты былай. Қарап көрсеңіздер болады. Сосын осы бүгінгі сабағымызда мен кәсіпкерлік деген тақырыпқа арнағым келіп отыр. Кәсіпкерлік дегеніміз, осы кәсіпкерлік деген сөзге анықтама берсеңіздер. Не ол? Кәсіпкер дегеніміз кім? Бизнесмен деген, кәсіпкер деген ұғымдар. Енді экономикада бұл екі ұғымды бөліп айтып жатады, бір жерде бөлмей айтып жатады. Бірақ маңыздылығы менің ойымша қатты жоқ. Өйткені анықтамасы екеуінікі бірдей. Ол табыс табу мақсатындағы іскерлік қызмет қой. Мақсатың болды, табыс табу болды. Егер де ол жерде табыс болмаса, онда ол кәсіпкерлік емес, ол қайырымдылық болады да. Болды, одан басқа ештеңе емес. Сен қоғамға пайдалы бір жұмыс жасау мүмкін. Бірақ егер де ол жерде сен табыс табуды мақсат тұтпасаң, онда ол қайырымдылық, қоғамдық жұмыс болды. Кәсіпкерлік емес. Кәсіпкерлік ол жерден пайда келу керек. Табыс табу керексің. Сол кезде ол кәсіпкерліктің формасы, мағынасы ашылады.
бизнестің да мағынасы тура сондай. Бизнестің мағынасы тура сондай. Анықтамалары бірдей. Бірақ енді көбінесе кейбір жерлерде бөліп жатады. Кәсіпкерлік ол нақты бір кәсіптің түрімен айналысу, нақты бір саланы зерттеп, сол кәсіптің саласына сәйкес бір өндіріспен айналысу дегенді. Ой, рахмет сізге. Соны білдіреді дейді. Ал жаңағы бизнес деген ол кез келген мәселеде болуы мүмкін. Әйтеуір табыс тапса болды деген сияқты дүние да. Ал енді бұл жерде кәсіпкерліктің түрлері бар. Кәдімгі енді әдебиет түрде мен енді сіздерге сондай негіз ретінде беріп айтқым келіп отыр. Бұны біліп алғанда дұрыс. Кәсіпкерліктің негізі 4 түрі айқындалған. Бірінші ол өндірістік кәсіпкерлік. Яғни сіз нақты бір тауар шығарасыз. Нақты бір өндіріспен айналысасыз. Цехыңыз болады, заводыңыз болады, қондырғыларыңыз болады, станоктарыңыз болады дегендей. Соның дүниесімен нақты бір өнімді шығарасыз. Мысалы, мынау шыныларды сияқты да. Нақты бір өнім. Бұл өндірістік кәсіпкерліктің формасы. Енді қаржылық кәсіпкерлік деген бар. Қалай ойлайсыздар? Ол қандай болуы мүмкін? Қаржылық кәсіпкерлік деген. Инвестиция ма? Иә. Дайын бизнеске инвестиция салып, содан пайда көреді. Болады. Болды. Обменниктердің мысалы өте мысал болады. Қаржылық кәсіпкерлік. Өйткені олар валюталық айырмадан табыс табады. Иә. Долларды сәл қымбатырақ сатып, арзанырақ сатып алады сіздерден, қымбатырақ сатады, немесе керісінше. Сол валюталық жаңағы обменка, мысалға exchange орталықтары қаржылық кәсіпкерліктің нақты бір формасы. Қаржылық кәсіпкерлікке микроқаржы ұйымдарының жұмыстары жатады. Қаржылық кәсіпкерлікке банктердің де ұйымдары жатады. Нақты егер қарайтын болсаңыз, сақтандыру компаниялары, жаңағы инвестициялық компаниялар, қор биржасындағы жұмыстардың бәрі акциялар, облигациялар түгел. Оның барлығы қаржылық кәсіпкерлік деп аталады. Сол енді тағы қандай кәсіпкерліктің түрі болуы мүмкін? Қызмет көрсетуге байланысты, қызмет көрсетуге байланысты. Оны былай деп айтқан консалтинг деп айтады. Консалтинг. Келіңіз бауырым, отырсаңыз болады. Консалтингтік кәсіпкерлік деген аударғанда кеңес беру деп аударылады. Иә, ол заңдық кеңес болуы мүмкін, ол қаржылық кеңес болуы мүмкін, бухгалтерия, басқа жағынан болсын. Көбінесе енді менің төңірегімдегі азаматтар сондай консалтингтік компания ашып жатады. Нақты айтқан кезде сол юристтер жалдайды өзінің қарамағына, бухгалтерлер, қаржыгерлер жалдайды. Сосын компанияларды қызметін жаңағы өтеп береді. Договорлар болса, договорлар, келісімшарттар болса, басқасын бәрін жасап береді. Бірақ әрқайсының өзінің құны бар. Тура сол сияқты жаңағы жұмыстарын жүргізе береді. Иә. Сол қаржылық консалтинг, жаңағы консалтингтік кеңес беру кәсіпкерлігінің түрі формасы. Сосын мысалға көптеген кәсіпкерлерде қазір ИП-сы бар азаматтар арнайы бухгалтер алу тиімсіз да. Мысалы, сіз бухгалтерді алып, оған кемі 250-300 мың айлық беріп, мысалға ай сайын отырғаннан, оданша сіз жаңағы аутсорсингта отырған компания, консалтинг компанияға жүгіне салсаңыз болады. Ол мысалға сіздің бухгалтеріңіз реттеп отырады, сіз тиісінше айына 20 мың, 50 мың беріп мысалға жауып отырсыз. Ол сіз бір маман алып отырғаннан тиімді да, ол сіздің жаңағы жұмыстарыңыз реттеп отырады. Иә, сөйтіп бере саласыз да, болды. Басыңыз қатырмайсыз, жарты жылда бір болатын есебіңізді жауап реттеп отырады. Салық комитеттен сізге артық сұрақ болмайды деген мәселе. Сөйтіп реттей беруге. Сондықтан ол жағынан ол тиімді. Өткендегі біздегі заңнамалық нормалар бәрі әсер етуі мүмкін. Сонда жаңағы НДС дейді, қосылған құн салығы, соның шегін түсіреміз деген. Салықтарға тағы бір арнайы тақырып арнаймыз, сол кезде талдаймыз. Ол жерде соның құнын түсіреміз деді. Бұрында мысалға 30 мың айлық есептік көрсеткіш болған. Ол 90 миллионнан жоғары болатын жылдық табысы. Егер 90 миллионнан асса, сондай жағдайда ғана сіз НДС төлеуге, өзге де салықтың түрлерін төлеуге міндеттелесіз. Әйтпесе упрощенкада отыра бересіз 3%-бен деген. Сондай болған. Кейін оны 20 мыңға қысқартты. 60 миллион, мысалға 70 миллионға жетіп кетсе, уже сіз міндетті түрде НДС төлеу керексіз, басқа жағдай бар. Ал енді ол қиын жағдайда сіз НДС тағы бір төлемдер сізге қосылды деген сөз, сіз амал жоқ жаңағы бір жақсы бухгалтер ұстамасаңыз болмайтын жағдайға келеді да. Сондықтан да мемлекетке біз көп айтамыз да, салықты жеңілдету керек, түсініксіз салықтарды алып тастау керек. Оны барынша көп салық түрлері көбейген сайын кәсіпкерлер қиналады. Оны түсінуге қиналады. Оның бәрін түсініп төлейін дегенше, ол салықтан қашпауы мүмкін, бірақ дұрыс есепсіздіктің нәтижесінде шоттары бұғатталып қиын болып жатса, онда ол кәсіпкерлігіне нұқсан келеді дегендей мәселелер. Солай, сондықтан да қазіргі жағдайда сіздер үшін егер
шағын бизнес бастап жатсаңыздар, ең тиімділігі сол, оны жаңағыдай арнайы бухгалтериясына беріп қоясыз, болды. Бірақ ол деген сөз сіздің қаржылық бухгалтерлік біліміңіз болмау дегенден босатпайды. Сіз бәрі үйреніп алу керексіз. Жарайды, сіз жаңағы ішіндегі бүкіл бухгалтерияның ішіне кіріп, бүкіл ішіндегі шоттардың бәрін үйреніңіз деген сөз емес. Жай ғана қаржылық есептілік деген бар. Сол жердегі негізгі сұрайтын дүниелер, бухгалтеріңізден сұрайтын сұрақтар, нені білу керексіз? Өйткені ол бухгалтер де сізді алдап соғуы мүмкін ғой. Ал сіз нақты не сұрау керексіз? Сондай біліміңізді жетілдіріп алуыңыз керек. Сол кезде сіз өзіңіз жаңа кәсібіңізді жақсы деңгейге шығаруыңызға мүмкіндік болады. Солай, одан кейін өндірістік кәсіпкерлік, қаржылық кәсіпкерлік, консалтинг, тағы қандай кәсіпкерліктің түрі бар деп ойлайсыздар? Ең көп тараған кәсіпкерліктің түрі? Мал шаруашылығы, егін шаруашылығы, олардың кәсіпкерлігі. Иә, алып сату дейміз, оны коммерция дейміз, коммерциялық. Коммерциялық кәсіпкерлік бізде ең көп тараған түрі осы. Яғни сіз бір жерден тауар шығарып әуре болмайсыз, дайын тауар аласыз, оны өзіңіздің маржаңыз қосасыз, тасымалдауыңыз қосасыз, тағы и сатасыз деген. Сол жерде арадан сіз табыс табуыңыз керек. Ол жаңағы коммерциялық кәсіпкерлік. Бізде ең көп тараған осы. Бірақ ол кәсіпкерлікте жақсы, былай айтқан кезде қай жағынан? Ол сіздің өзіңіздің жеке жаңағы қаржылық жағдайыңызды тез жақсартуға мүмкіндік береді. Өзіңіздің жаңағы табысыңызды еселеп арттырып, жақсы табысқа қол жеткізуге мүмкіндік береді. Тиімді стратегия құру керексіз болды. Ал екінші жағынан кейін бірте-бірте көбісі азаматтар осы коммерциядан бастайды да, біртіндеп жаңағы консалтингке болмаса өндіріске қарай өте береді. Сондықтан да мен де айтам, көбінесе қазақ азаматтары кәсіпкер басталса, коммерциядан бастаған дұрыс. Ол тиімдірек, ыңғайлырақ, көбірек табыс табуға болады. Тиісінше кейін бірте-бірте сол саланы әбден зерттегеннен кейін өзіңіз сатып жүрген өнімдерді елімізде өндіруге байланысты ойластырсаңыз болады. Егер де керек десеңіз, нарықтың көкжиегін көріп тұрсаңыз деген. Нарықтың көкжиегі деген ол сіздің тұтынушыларыңыз, клиенттеріңіз. Қаншалықты тұтынушы бар және қаншалық төлем қабілетті. Олар басқа жақтан қымбатқа сатып алып жатқан шығар. Сіз оған арзанырақ ұсынуларыңыз мүмкін. Ондай жағдай болса, тоқтамау керек те кіріп кету керек қой. Сол кезде сіз өзіңіз сол нарықта үлесіңізді аласыз. Жаңағы пиццаның бір бөлшегі дейді ғой. Нарықтағы үлесіңізді аласыз және сол нарықта бәсекелестікке түсіп, өзіңіздің пайдаңызды арттыра аласыз. Яғни бұл кәсіпкерліктің түрлері, 4 кәсіпкерліктің түрі деп айтылады. Және де кәсіпкерліктердің өзінің нысандарына байланысты мынандай бір формалар бар. Мен сіздерге айтып өтейін. Франчайзинг деп енді айтамыз. Франчайзинг деген біз көбінесе естіп жатамыз және ол тиімді. Сіз бір өндіріс ашып, осы жақта қиналып ақша тауып сөйтіп жүргеннен, оданша сіз танымал әлемдік бір брендті келісіп, соны осы жаққа алып келіп, осы жақтағы өндірісін қойсаңыз болады. Бір өндірісін қойып жатсаңыз вообще супер. Ал енді алып келіп сатсаңыз да ол да жаман емес. Мысалы, осы жақтағы представитель ретінде. Сондықтан франчайзинг деген нені білдіреді? Франчайзинг ол 3 дүниеден тұрады. Франчайзер деген бар. Франчайзер деген ол сол Coca-Cola мысалы брендінің Америкадағы иесі, ол франчайзер. Франчайзи деген бар, ол Қазақстандағы Coca-Cola-ның иесі, қазір құрып, сол заводты құрып отырған адам. Сосын франшиза деген бар. Франшиза деген ол екеуінің арасында жасалынатын келісім шарт. Франшиза. Уағалейкум ассалам. Сол екеуінің арасында жасалынатын келісім шарт айтады. Ол жерде нақты көрсетіледі. Мен сіздің брендіңізді пайдаланамын, сосын соны осы жақта қолданамын. Енді бірақ сол үшін мен сізге осынша ақша төлеп тұрамын. Яғни сіздің брендіңізді пайдаланған үшін. Ол өзінің талаптарын қояды. Құрам осындай болу керек, осындай стандарттар. Сол стандарттан сіз ауытқымасаңыз, онда мен брендті беруге дайын. Ал егер ауытқысаңыз, онда қайтарып аламын, ренжімеңіз дегендей. Екі жақты келісім болады. Сол және де Қазақстанда осы франчайзинг бизнесінің болашағы бар. Және де бізде көбінесе сол брендтерді алып келумен жүзеге асады. Бәрі атып кетеді, бәрі жақсы болып кетеді дегенде не жоқ, гарантия жоқ, өйткені Макдональдсты көрдік, келді, жоқ болды, кетті деген сияқты. Оған әртүрлі факторлар әсер етеді. Әсіресе елде тұрақсыздық болса, әсіресе елде жаңағы дүмпулер болса, халық көтерілістер болып жатса, онда көптеген шеттен келетін компаниялар ақырындап кете береді. Сондай мәселе, ол өз заңдылық солай. Өйткені олар тәуекелге барғысы келмейді. Өйткені олар да кәсіпкерлер, олар да табыс тапқысы келеді, былай айтқанда. Сонымен осы ойында соңында бір тағы да венчурлық кәсіпкерлік туралы айтқым келеді. Венчур дегенді естулеріңіз бар ма? Венчурлық кәсіпкерлік деген бар. Осы туралы
үйден зерттеп ізденіп келіңіздер, келесі жол сабақта жалғастырайық. Иә, венчурлық кәсіпкерлік, бизнес періштелер, венчурлық кәсіпкерлік, инвестиция деген ұғымдармен ақырында таныса берейік. Осымен сабағымыз аяқталды. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет.